Өткен жылы Петропавлда құлаған мұржа сұраусыз қалмады. Қалалық жылу электроорталығында жаңа түтін мұржасының құрылысы басталды. Мамандар екі тәулік бойы тоқтаусыз бетон құйып, іргетасын көтерген. Енді ол бір айға жуық уақыт қататын болады. Кейін маусым айының ортасында Өскемен қаласынан келген мердігер компания мұржаны сала бастайды. Қыркүйек айының соңына дейін бұл шаруа толық аяқталады деген жоспар бар. Естеріңізге сала кетейік, былтыр наурыз айында стратегиялық нысанда түтін мұржасы опырылып түскен болатын. Үйіндінің астында бір жұмысшы қалып мерт болды. Сол кезде қылмыстық іс қозғалған, сот процесі әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Возводимая труба будет высотой 180 метров. Жаңа мұржаның биіктігі 180, ал диаметрі 20 метрден асатын болады. Жоба құны шамамен 4 миллиард теңгені құрап отыр. Сәтін салса, мұржаны күніне 2 метрдей көтеріп отырамыз. Осылайша келер жылдың 2-90-ында ол іске қосылады. Кейін екіншісін бұзып жаңалаймыз, себебі ол да әбден ескірген.